1 2 3 дегенде. Давай. Терезеден қарап тұр. 1 2 3. Бәріңе сәлем, сендер Мағжан және де Ана Кеймер. Иә, и артымызда тұрған бір орка. Иә, орка. Так, короче, осы видеода біз выживание жалғастырамыз, иә. Қазір мен өзіме год қосылайын, год режимі болды. И флай қосылайық, әйтпесе. Всё. Годты қалай қосылды? Білмеймін, білмеймін. Год 42 деген атынан қарасайшы. А, всё. А, всё, всё. Маған біреу ловушка құра кеткен. А, жоқ, ловушка емес екен бұл. Менің скинім өзгеріп кетті. Өзгерген жоқ, өтірікті алдап отыр. Ну, взломали меня. Иә, оны взломать етіп тастады, сосын мен, короче, мен взломать етдім. Так. Бандит тастады. Иә. Осы видеода біз кейбір үйлерді көріп шығайық. Қазір мына жақта ұшып, бүйтіп неше түрлі адамдардың үйлерін көрейік. Жарты жол тамақ жеп. Мынандай қараңдар, выживать еткенді бері мынаншама үй құрап тастапты адамдар қасымызға. Мына кулер деп жазып кетті, бұны білесіңдер уже. Мына оқиық табличкаға не жазылып кеткен. Винжектор, винжектор, винжектор деген біреу жазып кетті, иә. И серверде уже 27 адам. Скоро бітеді орын. Рома деген орыс жүр екен. А? Ау. Бүгін не істейміз? Бүгін ба? Жүреміз ары бері қыдырып қаңғып. Үйлерді қырып Вау, шығарған. мынаны қараңдар, мынандай бір, мынандай бір, мынандай бір, мынандай бір, мынандай бір искусство жасапты қараңдар. Ең үстіне көтерілеміз да астына түсейік. Может, үстінде тесік бар, тесіктен бірақ түсеміз. Қара адамдар бүйтпей ма, өздерін былай аттан жазбай ма, үйді кім құраған табличкамен? Үйді кім құраған? Иә. То есть кімнің үйі екен, сөйтіп типа табличка жазып. Е-е-е-е. Что такое? Е-ма, күшті болды көрдіңдер. Наркоманский бір тесік. Админ креатив сатып жатыр ма? Что-то бәрі не көрдім. Ой, көп адам сатып алды осы последний скидка 50%. Адамдар көп сатып алып отыр. Бір бала главный админ сатып аламын дейді. Ойбай. Мы чё-то ни о чем айтып кеттік. Так. Балалар былай ұшып жүрген как-то нереально, так что мен спид қосып аламын өзіме, спид деген 10. Может, жүгіреміз, жай жүгіріп, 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 чем ұшып. Аха, міне. Осылай күшті болады. Так, Ой. қараңдар. Мен өзіме не қосамын ғой деймін. Шейдер, шейдер, шейдермен бір әдемірек па сондай нәрсе болады. И жарықты қосайық та. Анау не бәле? Қараңдар. Мынандай бір үйлер құрап тастапты біздің қасымызға. Чё это такое? Так, мен шейдерді ауыстырамын ғой деймін, жабамын ғой деймін. Шейдер быт болып қалды. Е, мынау не? А, мен жай мына, міне, мына, мына бір бөлігінен қысқартылып уже мынандай ақ бөлік екенін ойласам, просто типа коридор сияқты. Сөйтсем нормальный екен ғой. Так, спаунға барайық, спауннан не істейміз біз? А, айтпақшы, спаун өзгерді. Вау, әдемі болып кетті. Ой. Так, біз бүгін, ой, үйімізді кішкене доделывать етеміз ғой деймін. Өйткені үйіміз бір быт-шыт болып қалды. Кварц керек бізге, кварцевый блокты аламыз. Так, кварцевый блокты қазайық. Ой. Наркомания. Так, күте тұрыңдар, қазір кварцевый блок, кварцевый блок, кварц, кварц, кварц. По идее, а, міне кварц. Так. Главное, лаваға түсіп кетпесек болған. Так, мен спидті өшірейін. Спид бірге қоямын. Аха, болды. И мында да спидті бірге қоямын. Болды. И кварцтың бәрін тез-тез қазып тастайық. Бізге қазір ең керек кварц. Содан кварцевый блок жасаймыз. Содан кейін, содан кейін, содан кейін. Жоқ, мынау кварцевый емес. Так. Қанша кварц керек бір кварцевый блок жасау үшін? 4. Төртеу? Да, вроде. А, аймановый блок ше. Что? Қанша айман керек аймановый блок жасауға? Айтсайшы. Екеу. Біз күймейтініміз ұмытып кеттім ғой, балалар, айтпақшы. Ха, өйткені бізде режим блока қосылып тұр, так что күймейміз біз. Айтпақшы, скоро мен тәтеммен не түсіремін, Outlast. Серьезно? Е, шыңғырып бақырғанын көресіңдер. Қазір қасымда тұр. Мен выживаниемді естіп. Е. Сонымен түсірем. Скоро дегенде бүгін жібереді уже видео. Базар жоқ болатын шығар деп ойлаймын енді. Қашан түсіресің оны? Ау. Қашан түсіресің? Осы видеодан кейін сразу түсіремін сол кезде. Бақырып шыңғырған естиміз. Е? Ештеңе бұзбаңдар. М? Отанаш. Отанаш. Так, содан кейін қараңдар, спавн былай өзгеріп кетті, короче. И магазин жақтардың бәрі өзгеріп кетті. Магазин жақтар бір күшті бір болғаны өзгерді, короче. Иә. Че-то выживаниеміз біздің соңына келіп жатыр ғой деймін, өйткені уже бәрі бар бізде, так что выживать ету уже қызықсыз болып бара жатыр. Иә. Табатын зат жоқ уже, так что біз уже тура бұрынғы выживание сияқты жұмыс істейтін боламыз. Бұрынғы выживаниеде не бойынша не үшін, аты қалай еді? Типа айтасыңдар ғой, мынандай мынандай сал деген сияқты, типа. Типа, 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 иә. А, ачивка ма? Иә, сондай бір нәрсе бересіңдер, Задание. сол бойынша саламыз. Әйтпесе уже шаршап кететін болдық. Иә. Сколько тише. Иә, уже надоелым кетеді екен уже выживать ете беру. Үйде бәрі бар, по идее, ештеңеге жылап жатқан жоқпыз, қысылып жатқан жоқпыз. Так что осымен видео бітті. Серьезно? Последний видео болды деп айта аламын, өйткені басқалар уже нелермен болады, заданиелермен, әйтпесе мыналар уже бітті уже. Выживаниеміз. Жаль. Ладно, сендермен болған Мағжан А және, мен енді бастап жатқаным ше. Және де Екінші серия болды. Және де Ана геймер. Иә. Ана геймер. Айтпақшы, ана геймер менің видеоларыма ссылкасын қалдырып кететін шығар деп ойлаймын. Сен соңынан көре аласыңдар бірінші сериядан бастап 9-ға шейін. Иә. Ана геймер просто кеш бастап қойды да, содан бір екінші сериясы болып отыр. Иә. Давай. И чем мне делать тогда? Видеоға лайк қойып, каналға подписка жасауды ұмытпаңдар. Сау болыңдар.